соңғы мәлімет бойынша коронавирустан әлем бойынша 2009 адам көз жүмді. бір тәуліктің ішінде қытайдың өзінде 136 адам жан тапсырды оның 132-сі Хубей хубэй провинциясынан бұл тұралы қытайдың ұлттық денсаулық сақтау комиссиясы хабарлады ал COVID-19 вирусын жұқтырғандардың қатары 75117-ге өсті олардың басым бөлігі қытай азаматтары сонымен қатар бүгін жапонияда тұрған круиздік лайнер карантин уақытынан шықты тақырыпты толығырақ әріптесім арайлым жақсылық қызы тарқатсын арайлым тізгін өзіңізде рахмет марал дұрыс айтасыз екі апта бойы карантинде тұрған су көлігінен жолаушыларды эвакуациялау жұмыстары басталып кетті алайда олардың барлығы бірден еліне қайтпайтын көрінеді бұл туралы шартарап бүгін жапонияда екі апта бойы суда қалқып жүрген су кемесі карантиннен шықты бірақ лайнерден әзірге 500 адамғана шығаратын болады бұл туралы рейтер сақпарат агенттігі хабарлайды алдымен лайнерден 70 жетпістен асқан егде жастағы адамдар эвакуацияланады Дәргерлердің айтуынша оларда аурудың симптомдары байқалған жоқ ал үндеттің белгілері табылған жолаушылар әзірге лайнерде қалатын болады жалпы йокагама қаласында тұрған дiймонд принcцес круиздік лайнерде коронавирус шықтырғандардың саны 545 жетті ал ақштың аллергия мен жұқпалы аурулар ұлттық институтының басшысы ғалым энтони фаучидің айтуынша адамдардың коронавирус ә, лайнерде ә, коронавирусты жұқтыру керісінше тез таралып кетуі мүмкін дейді дертке шалдыққандарды жабық жерде ұстаса вирус одан бетер тез тарайтын болады бұған қазіргі круиздік лайнерлердегі жағдай дәлел естеріңізде болса гонконгтегі сарыс вирусымен де осыған ұқсас оқиға болды ауруды жұқтырған көп қабатты үйдің тұрғындарына індет жылдам жайылып кеткен болатын ақш билігі болса осы аптада 300-ге жуық қазаматын лайнерден эвакуациялап бүлгерді. ал таяуда оңтүстік кореяда жет адамды ұшақпен елге жеткізді олар енді инчхон қаласында карантинде болады Рейтер сақпарат агенттігінің хабарлауынша жақын арада жапония билігі коронавирус шықтырған науқастарды адамның иммун тапшылығы вирусына шалдыққандарға арналған дәрі дәрмектермен емдеуді дұрыс көреді ал неміс ғалымдары болса коронавирусты анықтайтын шаралар тиімсіз деген шешімге келді оған қытайдан эвакуацияланғандардың тексерістен өткеннен кейінгі нәтижесі дәлел мамандардың айтуынша ухань қаласынан келіп толық зерттелген 126 адамның ішінде тұмауға шалдыққандар карантинге жіберілді екі аптадан кейін оларда COVID-19 вируса вирусы анықталған жоқ ал ауру белгілері байқалмаған азаматтарда уақыт өте келе індетті жұқтырған болып шықты австралия үкіметі коронавирусқа қарсы вакцина дайындауға 1 миллион 300 жүз ақыш долларын бөледі жалпы бүгінде елде індетті жұқтыру, жұқтырғандардың саны 15 адам 10 адам ем қабылдап жатыр ал қытайдың өзінде ғалымдар түрлі вакциналарды сынақтан өткізуге кірсіп кетті қазір олардың кейбіреулері жануарларға егіліп жатыр қазір әлемде коронавирусқа қарсы вакцина ойлап табы бойынша түрлі зерттеу жобалары жүзеге асырылып жатыр австралияда оларға қатысуды жөн көріп отыр жобаға еліміздегі мықты ғалымдар тартылады COVID-19 тек бізге ғана емес бүкіл әлемге қауіп төндіріп отыр қытайда коронавирустың тез таралуына ғасты ресей билігі қытай азаматтарын елге уақытша кіргізбеу туралы шешім қабылдады құжатқа осы елдің премьер министрі михаил мишун мишустин қол қойды жаңа ереже бейсенбіден бастап күшіне енеді енді қытайдан ресейге оқу жұмыс туристік және басқа да мақсаттармен келгендерге шекара ә, жабық айта кетейік шектеу транзиттік жолаушыларға еш қатысы жоқ марал мендегі ақпарат осы тізгін өзіңізде рахмет арайлым хабарымызды жалғастырамыз